Өзгеде ақпарат, Грузияда қайтыс болған қазақстандық қыздың денесі бүгін елге жеткізіледі. Мәйіт Әселдің туып өскен жері Елорда маңындағы Қабанбай Батыр ауылына әкелінеді. Алайда марқұмның туыстарына тасымалдаудың қалай жүзеге асатыны мен нақты уақыт айтылмаған. Ал сыртқы істер министрлігіндегілер тергеу жұмыстарына байланысты ақпарат беруден бас тартты. Қаперде болса, осыдан 2 күн бұрын қаза тапқан қыздың анасы Тбилисиге ұшып кеткен еді. Ол қызының мәйітін растап, іс материалдармен танысқан. Мен қызым өз-өзін өлтірді дегенге сенбеймін. Оны біреу қасақана өлтірді деп ойлаймын. Ол ондай адам емес. Оның өліміне бір адам ғана емес, үш адамның қатысы бар. Оның арасында қазақстандық та бар. Кеше тергеу барысында қызымның құлау сәтінің видеосы бар болуы мүмкін деді. Сол табылса бәрі нақты болады деп ойлаймын. Грузия полициясы зорлау және өзін-өзі өлтіруге дейін жеткізді деген екі бап бойынша тергеу жүргізуде бір күдікті қамауға алынды. Бірақ марқұмның жақындары оның өліміне қатысы болуы мүмкін тағы бір адам бар дейді. Әсел осынан бір ай бұрын таныстарының шақыртуымен Грузияға жұмыс істеуге кеткен. Осы уақыт аралығында отбасына ешқандай шағым айтпаған. Тек 5 мамыр күні құрбысына оның өліміне күдікті Бесик Турдуаның намысына әңгімесі жазылған аудио жазбаны жіберген. Аудиода ер адам марқұмның намысына тиіп өзіне қол жұмсауға итермелегені айтылады. Одан бөлек жазбада күдіктінің жәбірленушіге қол жұмсаған кезде естіліп қалған. Дәл сол күні түн жарымда 8-қабаттан секіріп кеткен Әселдің денесі табылды.